Assalomu alaykum. Armısızlar. Barşamız aman bolay. Endişe ауылда жатып тикелей эфирimizde жалғастырай. Өте маңызды эки үч ақпаратты бере кеткен келеді. Бірінші ақпаратым Америкадағы коронавирус жұқтырған адамдардың саны Қытай мен Италиядағы саннан асып түсті. Бұл туралы ақпаратымызды егжей-тегжейлі New York Times-тан аударып жариялаймыз. Екіншісі White House, яғни Америкада Ақ үйдің веб-сайты арнайы петиция жариялады. Бұл петицияның мазмұнын да сіздерге аударып жариялаймыз. Аталмыш петиция қысқашасы былай: сіздер егер petition.whitehouse.gov деген сайтқа кірсеңіздер, яғни Америкадағы Ақ үйдің официальны, яғни ресми сайтына кірсеңіздер, бұл коронавирусты бүгіннен бастап Қытай Коммунистік партиясының вирусы деп атауды ұсынады. Білесіздер, Трамп осы вирусты Қытай вирусы деп атаған, яғни Chinese virus деген. Осыған байланысты Қытай мен Американың ортасында кәдімгі дипломатиялық дау-жанжал өрбіді. Қытайдың сыртқы істер министрлігінің спикері, баянатшысы Джао Лижан бұл вирусты Америка Қытайға жеткізді, Американың әскерилері Қытайға таратты деп жала жатты. Артынан бұл екі елдің ортасында көп дау-дамай болған болатын. Енді осыған байланысты Трамптың өзі Америкадағы Қытайдан келген Америка азаматтарын, яғни Қытай текті, азиялық текті Америка азаматтарының нәсілдік кемсітуге ұшырамас үшін бұл вирусты Чайниз вирус деп атамайтындығын айтқан болатындығын. Әсіресе батыстағы Қытайдың демократтарынан бастап, қазірге дейінгі батыстың көптеген ақпараттары қазір бұл вирусты CCP вирус деп атады. CCP вирус дегені Chinese Communist Party's virus, яғни Қытай Компартиясының вирусы деген сөз. Енді сіздер де бұны қысқарша, латынша қысқартып CCP вирус деп жазыңыздар, немесе Қытай Компартиясы вирусы деңіздер. Бұл туралы сіздерге қазір мынау Ақ үйдегі петишнді көрсетейін деп ойлап тұрмын. Бірақ мына далада күннің жаңағы жарқырап тұрғанына байланысты petition White House Gop. Мынаны енді көрініп тұрма білмеймін. Егер көріп тұрсаңыздар, көрдік деп айтыңыздар. Мына жай экранды тағы бір мәрте жарықтап жіберейін. Со ең максимал жарығында тұр екен. Міне petition We People. We the people. Біз халықпыз деген. Жаңа бұл Ақ үйдің веб-сайтындағы petition. Petition де енді біз жақта петиция деп алып жүрміз ғой, со петицияңыз. Былайша айтқанда қол қою, қол жинау, жалпы дауыс беру деген мағынада, білесіздер. Жаңағы White House-тың We the People-ында Let's start calling the novel coronavirus the CCP virus дейді. Бұл петиция 2020 жылдың 20 мартында басталған, created by XL Ang дейді. Енді бұл жерде мен эфир жүргізіп жатырмын ой. President Trump is correct to attribute the origin of the novel coronavirus pandemic to China. Looking more closely, it is China's ruling Communist Party, CCP, that has sickened the Chinese people and by extension the world. It is the totalitarian nature and the callout dishonesty of the Chinese Communist Party that has brought about this public health catastrophe. Яғни бұл әлеуметтік публиктік катастрофты Қытайдың билеуші партиясы, Қытай Коммунистік партиясы өзінің халқын ауыртты және оны бүкіл адамға берді. Тіпті президент Трамптың өзі бұл атрибутты өзгертті. Сондықтан бұл вирусты бүгіннен бастап CCP вирус деп атауға қол жиямыз дейді. Міне бұл енді ресми, бұл да бір саяси ойын. Көптеген адамдарға бұл онша түсініксіздеу болып кетеді. Неге CCP вирус, неге анау мынау? Бұл жерде бұл үлкен саяси атау, саяси. Себебі қазір Америкада кеше ме алдын күні сіздерге New York Times-тан арнай түрде аударып жарияладық. Америкадағы конгрессмендер, сенаторлар, депутаттар енді осы Қытайдың төлем мәселесін қолға ала бастады. Қытайдың төлем мәселесін қолға ала бастады. Ол деген сөз Қытай түптің түбінде осы бүкіл адамзатқа төлем төлеу мүмкін. Сондықтан біз Италияда Қытайдан кейін екінші өлім болды. Одан Испанияда артып бара жатыр. Енді қазір Америка ағалап алдына шықты. New York Times-та қазір осы ақпаратты сіздерді New York Times-тан аударып жариялаймыз. Бүгін міне жұма. Қазақстан Республикасы бойынша осы тәуелсіз Қазақстан Республикасында
Bükül республика боюнча 2-чи жума окулмай жатыр. Ягъни 2-чи ретке жума окулмау мен үчүн алганда өмүр тарыхындагы катарынан 4 жуманын окулмаган кези. Себеби мен биздин муфтият жарыялоодон 2 жума мурун мен осу жума намазын күчүнөн калтырайык деп дабыл каккан болатынмын, билесиздер. Ал энди бул неге CCP вирус деп атайды? Бу жерде үлкен окуя болуп тур. Аны силерге мен азыр кыскача түшүндүрүп айтам. Биринчиси Америка төлөө маселесин колго ала баштады. Экинчиси Европа жакта да колго ала баштады. Үчүнчүсү Австралия ашык түрдө буну колго ала баштады. Ягъни Кытай компартиясын бейинде өткөндөгү сауда согусунда коммунисттик партияга бир жолдо 200 миллиард доллар кеден салыгын арттырып, одан ары карай 260 миллиард доллар кеден салыгын арттырып, Кытайларды осынчама үлкөн астрономиялык цифрдагы кеден салыгын төлөөгө мажбурлөгөн Америка өкмөтү энди Кытайлардын осынчама адамдын өлүмүнө, тутас адамзаттын экономикасынын шайкалууна, тутас мамлекеттердин, калалардын курсаулануна, карантиндөнүүнө, тутас авиа бизнестин, конак үй бизнеси, туризм, жалпы окуу, агартуу, тепти мамлекет аралык карым-катнаштын бәрине осындай адамзаттык деңгээлде зыян салган үчүн Кытай Коммунисттик партиясын төптүн түбүндө сотко тартуу мүмкүн. Бул тууралуу азыр мен силерге эки акпаратты айтам. Азыр мына Нью-Йорктагы жагдайды аударып берейик. Нью-Йорктагы жагдайды кыскача аударайын. Көрүп турсуздар ма? Мен көзүм экранды көрүп турган жок азыр. Мына күн жаркырап тур. Мен бетимди күнгө берип отурум. Мына камера көлөңкөдө тур да көзүм көрмөй тур. Мине 469 адам экен. 469 адам көрүп, 475. Эгер эстилип турса, дауыс жаксы болсо, лайк басыңыздар, комментарий жазып, эстилип тур деп айтасаңыздар. Эстилип тур деп бирөөңүз жазып жибериңиздер. Не дейт? Ассалаумагалейким дейди Оразбек Насипбек. Вагалейким ассалам. Баршаңызга ассалаумагалейким. Эгер эстилип турса, жазып жибериңиздер, эстилип тур деп. Мен мына нени де сымды да эң узунуна коюп алып, мына күн чубактап жатып, ауылда жатып, акпарат жүргүзүп отурган отурусум кой бул энди. Алло, эстилип турма? Эстилип турма сиздерге? Ой, мына комментарийди көрмөй калдым го. Эстилип турса, эстилип тур деп бирөөлөрүңүз жазып бериңиздерчи мага, көрүнүп жатса. Жарайды, мен Нью-Йорктагы макаланы аударып жиберейин. Нью-Йорк Таймстагы макала. Америкадагы жуктурган адамдардын саны казыр бүкүл жер шары боюнча эң алдыңкы катарга чыкты. Кытай шетелден бирде бир адамды киргизбей чек арасын жапты дейди. Нью-Йорк Таймстагы макала. Наурыздын 27-чи күнгү макаласы. Наурыздын 27-си бүгүн ба, калай? Бүгүн 27 экен го. Мине жумушка чыкпаганы менен ай мен күндөн да жаңылып отурмуз. Кезинде Америка ғалымдар айтып еді, Америкадағы осы коронавирусты жұқтырған адамдар бүкіл жер бетінде ең алдыңғы қатарға шығуы мүмкін деп солардың айтқаны келді. Кеше, яғни бейсенбі күні осы ғалымдардың дабылы іске асты. Нью-Йорк Таймс ақпаратының жинаған мәліметіне сүйенсек, Америкада қазіргі жұқтырған адамдардың саны 81578 адамға жетті. Бұл Италия мен Қытайдан асып кетті дейді. Ал ең ауыр аурудың жағдайы, яғни обаның індеттің ең ауыры қазір Нью-Йорк қаласында. Бұл тек қана кеше бір күннің ішінде осы ауруды жұқтырған адамдар 6400-ден артты дейді. Сөйтіп бұлардың жалпы саны Нью-Йоркте 37258-ге жетті дейді. Өлген адамдар 385 болды. Больницаға, яғни емханаға жататын адамдар 40%-ға артты. Сөйтіп 5327 адам больницада жатыр. Ал бұның ішінде 1290-ы өте ауыр жағдайдағы қалде больницада жатыр дейді. Трамп, президент Трамп жұбату маркалы теңіз әскери теңіз армиясының кемесі сенбі күні, яғни ертең Нью-Йоркқа жеткізіледі деді. Бұл негізгі жобадағыдан 3 апта бұрын болды деп отыр. Және Трамп осы жолы Қытайдың өздеріне берген ақпаратының шынайылығына күдік келтіреді деді. Білесіздер, батыс ақпарат осы уақытқа дейін Қытайдың ақпаратының шынайылығына барлық күдік келтірді. О, бәрекелді, 764 адам көріп отыр екенсіздер.
Ендіше 764 мәрте бөлісіп жіберіңіздер Facebook группаларға, жеке достарыңызға, бәріне WhatsApp-қа, Instagram-ға бөлісіп тастаңыздар. Алла разы болсын, бізді қолдағандарыңыз болсын. Және Трамп айтады, ол бейсенбі күні кешке таман Қытайдың басшысы Си Цзиньпинмен телефон арқылы сөйлесемін деді. Және бұл Америкадағы азиаттардың, яғни Қытай тектілердің Chinese virus, яғни Қытай вирусы деген сөзге байланысты нәсілшілдік кемсітуге ұшырамас үшін осы азиялдық америкалықтардың құқын қорғау үшін осындай нәсілшілдік кемсіту сипатында болмасын деп ол осы Chinese virus, яғни Қытай вирусы деген сөзді ендігі әр қолданбаймын деп айтты. Міне саясаткер. Міне саясаткер. 824 адам көріп отыр екен. Негізі сол күндізгі тікелей эфиріміз жақсы көрінеді ғой. Мына интернетімізде жақсы екен, жалғастырып жіберейік. Американың жаңағы сенаттары қазір 2000 миллиард, яғни 2 триллион долларды алып шығып, Америка экономикасын тітіркендіру, яғни Америка экономикасына жан беру жоспарын талқылап жатыр дейді. Бұл мәселе дейді, бұл осы 2 триллион дегеніңіз миллиардтан 2000 миллиард деген сөз ғой. 2000 миллиард. Енді көз алдарыңыз елестетіңдер, бір су асты сүңгуір кемесін жасау 1 миллиард доллар орта есеппенен. Ары қарай сонда соның 2000-ін деп ойлаш. Енді ол бір су асты сүңгуір кемесі бір мемлекеттің өзі әрең жасайтын ойланатын дүние. Енді бұны жаңағылар айтып отыр, Америкадағы екі партияның екеуі де қолдайды деп отыр. Ең қызығы Америкада осы экономиканы тітіркендіру, экономикаға жан беру, экономиканың қанағысын тездету туралы жобадан кейін Нью-Йорк биржасындағы сауда айналысы, яғни биржа сток маркеттегі сауда айналысы тіпті 500 нүкте жоғары көтерілді дейді. Бұл енді осы 1933 жылғы дағдарыстан кейінгі жоғарғы көтерілу деп отыр. Ең қызығы Америкада қазір 3 миллион 300 мың адам өзін жұмыссыз деп жариялап, мемлекеттен жұмыссыздарға берілетін жәрдемақыны талап қылып отыр. Мынау енді Қазақстан халқына, қазақ тілді аудиторияға түсінікті болсын үшін бір нәрсені айтайық. Мына Еуропа мен Америкада дамыған экономикасы қуатты бақауатты елдерде жұмыссыздық жәрдемақысы деген ақша бар. Олар сіздерге тегін түрде кәсіп пен біліммен үйретеді. Сөйтіп сіз тіпті ең қарапайымы жаңағы сырлау, үйді жасау, ремонттау, құбыр жасау, ана мынау деген мамандықтарды меңгересіз, оның бәрі тегін болады. Ал егер ол ешқандай жерден сізге жұмыс шықпаған жағдайда, өзіңіздің бірнеше жерге жібереді, содан жаңа олар сізді жұмыс қалмаған жағдайда жұмыссыздық көмек ақшасын аласыз. Оның бәрі базада тұрады. Көп адамдар бұны намыстанып алмайды. Ол өзін ештеңкеге жарамай қалған адам ретінде саналмасын деп, жаңа еңбек кітапшасына ол жазылмасын деп оны алмайды. Ал қазір батыс елдерінде бұл ақшаны, мысалы бізде үкіметтен тегін беретін ақша болса, мына советтік методика, жалпы коммунистік методика бойынша бүкілін жаппай алып алады ғой мысалы. Ауырмай тұрып, ауырған пенсия болып, мүгедек болмай тұрып, мүгедек пенсияға шығып алады мысалы. Жалпы үкіметтің ақшасын жеу советтік дүниеде ұят емес. Не дейді? 924 адам ба? Бәрекелді. Бөлісе түсіңіздер, комментарий жаза түсіңіздер. Ал бұл батыс елдерінде бұл ақшаны алуға ел халық құлықты болмайды. Халық құлықты болмайды. Оларда бұл бір түрлі намыс және мемлекеттің көмек қаражатына сүйену олар үшін алғанда үлкен ертеңгі беттеріне шіркеу келетін әңгіме ретінде қаралады. Бұны сол жатып ішер жалқаулар көбінекей жаңағы жасырары жоқ. Осы сол батыстық менталитеттен бөлек менталиттегі қауымдар, енді жасырмай айтайықшы, осы Азиядан қоныс аударған халықтардың бәрі соны алуға құмарлау. Себебі барады, қатыннан қатын алып, баласын туғызып қойып, жаңағы сол Америкадан, Еуропадан берілетін көмек ақшаны алып өмір сүретін азияттардың көп екендігі соңғы кезде батыс ақпаратында айтылып жүрген үшін. Енді бұл осында ұят екеніне қарамастан, әдетте батыстықтар бұны алуға тым құлықты болмайтындығына қарамастан, қазір 3 миллион 300 мың адам осыны жаңағы өтініш етіпті. Ол деген сөз міне сұмдық деген сөз. Ал енді Америкадағы осы коронавирустың жаңағы реакциясын бір қалыпқа келтіру комитетінің арнайы басшысы Дебрах Эл Брикстің айтуынша дейді,
Amerika'dağı mına tınıs aluğa kömök tösetin kömökşi kuraldar menen Amerika'dağı tösök orundardın doktorkanalarda tösök orundardın jetispeu degen söz ol bas artık söz bizde barlığı jaksı dep otur deydi. Endi Amerika'nın askerileri de kazirge kalıptı jattıguların küşünen kaldırdı dep otur. Sebebi askerilerin içinde de kazir bunday naukasta juktırgandar 600 adamdan asıp otur. Tek son 3 günün içinde Сәрсенбі, бейсенбі, жұма, үш күннің ішінде бұл преседен артып кетіп отыр. Міне көрдіңіз бе, Америка әскерилеріне келіп отыр. Ал енді Америка тағы да шекара қорғанысын күшейтіп отыр, тағы шетелдіктердің енуіне тыйым салып отыр, ал Қытай болса барлық шетелдіктердің енуіне басы бүтін тыйым салып отыр дейді. Міне New York Times-тағы екі мақаланы, бір мақаланы аудардық, екіншісі White House, яғни Ақ үйдің үкіметтік сайтындағы мақаланы аудардық. Жаңағы Ақ үйдің үкіметтік сайтын қысқаша оқи кетейік. Ағылшынша petitions.whitehouse.gov. Gov деген government, үкімет деген сөз. Яғни бұл да Американың үкіметтік сайтындағы We the People, біз халықпыз деген осы арнайы петиция. Білесіздер, бұндай петиция кезінде мен ұйғамақта отырған кезде де сол Ақ үйдің сайтында жүргізілген болатын. Серікжан Біләшұлына жаңағы бостандық деп арнайы осы батыс саясаткерлері сөйтіп осы whitehouse.gov яғни whitehouse-тың Ақ үйдің жаңағы веб-сайтында жүргізген. Білсеңіздер, қазірге дейін мен сол Американың конгресінің сайтында, Ақ үйдің сайтында әлі күнге атым тұр. Бірден бір саяси тұтқын деген мәртебем, статусым бар менің. Сол о кезде тұтқындағы кезім. Бұл бір жалпы петиция жаңағы бізде осы сайт тек VPN-мен ашылады көп жағдайда, соны білдірейік. Жаңағы тағы бір петициялық сайт бар, change.org деген. Change деген өзгеріс. Мысалы, Америкада көп деген президенттер сайлауға түсетін кезде сол change, өзгеріс деген үндеуді тастайды. Енді сіздерге жаңағы не үшін осы Chinese virus деп атау туралы петиция болғанына байланысты Қытайдағы соңғы кездегі бір кішкентай бір тек бір бақылаған, байқаған адамдарға, саяси осы бақылаушыларға ғана көрінетін, былайғы халық тым байқай бермейтін бір құбылысты сіздерге бір жай әңгіме қып айта кетейін. Қытайдың билігінде Қытайда тақталасы басталды. Саяси бақталастар тақталасын бастап кетті. Білесіздер, қазір осы Уханда коронавирус басталып, сол Уханда коронавирус нөл болды. Яғни Уханда бүгінгі жұқтырған адамдар нөл болды деген кезден кейін барып Си Цзиньпин сол Ухан коронавирусының алдын алу басқару бас штабы деп өзі сол бас штабтың бастығы деп жариялады. Мына Си Цзиньпин деген адам өзі жаңағы қызмет группасы дейтін, яғни жаңағы жұмыс группасы, жұмыс тобы дегенді құрғыш адам. Өзі қатқабат жаңағы биліктің сыртынан билік, оның сыртынан билік, оның сыртынан бақылау жүйесі деп осындай бір бюрократиялық жүйені құруды жақсы көретін адам. Қайсы күні айттық, ол да осы жаңағы коронавирустың алдын алу, бақылау, басқару, біртұтас орналастыру қызмет группасының басшысы деген лауазымды алды. Бір өзінде енді бәленбай басшылық бар. Бұл енді шектен тыс билікті, барлық билікті өзіне алып отыр. Одан кейін негізінде коронавирус ең қатты ауырып тұрған кезде ол екі мансаптыны жіберді. Сол екі мансаптының жаңа біреусі, қазір атын ұмытып отырмын, бір қатын болды. Сол Ухан қаласына барғанда бүкіл халық колонкамен, терезеден жаңа дыбыс зорайтқыштармен айғайлады. Себебі олардың бәрінің подъездері, кіреберістері құлыпталған кез болатын. Ақпараттың бәрі өтірік, біз қымбат жаңа шіріп кеткен, босап кеткен кагонистер әкеп беріп жатыр. Бұл сізге жеткен ақпарат өтірік деп айғайлады. Бірден ол қайта ары қарай көп жаңағы Уханды көзден кешіру жұмыстарын ортада қалдырды. Бар ақпаратты берсе керек, екінші мәрте Қытайдағы нөмір екінші адам, яғни қазіргі Қытайдың премьер-министрі Ли Кечаңды жіберді. Ли Кечаң барды, бірақ Ли Кечаң барғаннан кейін Си Цзиньпин алды да өзі қайтадан жариялады Ли Кечаңды мен жібердім деп. Себебі ол Ли Кечаң қандай да бір қаржы бөлу мәселесін көтеріп, халықтың алқауына бөлініп менің алдыма шығып кетемін деп қатты алаңдайды. Сөйтеді де артынан жаңағы коронавирус Уханда нөл жұғымдану болды деп жариялаған күні өзі барады. Көп адамдар айтады оның көлеңкесі бар дейді. Яғни Си Цзиньпиннен беті бірдей жаңа операция жасап соған ұқсатылған адам бар дейді. Адамдармен 15-20 метр алыстан тұрған фотолары Американың Radio Free-сінде жарияланды. Білесіздер,
Сондай құбылыстар болды. Енді қазір Си Цзиньпин өзін бәрін бір тұтас мен орналастырдым деп айтып алды да, енді бүкіл Америка қазір Қытайдағы ақпараттардың әсіресе 3 апта кешікті немесе 2 апта кешікті, егер олар уағында ақпаратты бізге бергенде, уағында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына берген кезде біз мүмкін осындай мыңдаған адамдардың өлімі болмас еді деп Қытай компартиясының үстінен қылмыстық іс қозғаймыз дейтін тақырыптардың көтерілуіне байланысты Си Цзиньпин алдыда енді бұл мәселені қайтадан Ли Кечяңның, яғни премьер-министрдің үстіне артып қойды. Бірақ Ли Кечяңды қараңыз. Себебі Си Цзиньпин барған кезінде ол одан бұрын айтты, жаңағы әлеуметтік желіде тағы таралды. Ауырған адам болса да біз болмады деп айтамыз. Уханда жұқтырған адамдар нөл болды деп жариялаймыз дейтін ақпарат жарияланып кетті. Яғни Қытайлардың Ухандағы коронавирусты жасырғандығы нөл деп күні бұрын жаңағы өтірік ақпарат таратқандығы сөйтіп халықты алдап жұмысқа нету. Егер тыңнан жұқтырушылар бола қалса, көзін құрту саясаты ғой бұл. Енді Ли Кечяңды жіберді. Ал Ли Кечяң ол былайша айтқан кезде бұл күйелі ағашты жаңағы иығына артпақшы, күйелі қазанды көтермекші. Себебі қалқара ертең осы коронавирус мәселесі бойынша өтірік ақпарат берген адамдарды қылмысын қозғай жататындай болса Ли Кечяңға жауапкершілік келеді. Бірақ Ли Кечяңның айлакерлігін қара. Ол бірден айтты. Шындықты айтамыз. Жасырмаймыз. Кімде кім коронавируспен жұқтырған адамдар, дәрігерлер қандай да бір жоғарыдан келген қысым бойынша жасыратын болса, ауыр жазаға тартылады. Бар болса бар дейміз, жоқ болса жоқ деп айтамыз деді. Ал міне. Бұл сөз жаңағы Си Цзиньпиннің бұдан бұрынғы оның басшыларының жаңағы барынша ақпаратты жасыру, Ухан қаласын 8 сәуірде ашамыз, жаңағы бүкіл провинция 60 миллиондық жан саны бар Хубей провинциясын әлден ашып тастады. Міне 8 сәуірде Ухан да ашып қалып жатыр. Бұның барлығы айналып келген кезде Си Цзиньпин жауапкершілікті Ли Кечяңға артқысы келеді, Ли Кечяң жауапкершілікті Шиге артқысы келеді. Және бірі атышулы Си Цзиньпинді тақтан тайдырамыз деген хат Қытайдың TikTok-ы мен WeChat-ында микроблогында әлі тарап жүр. Шектеу қойылған жоқ. Ал кеше ғана тұтқындалған Рын Жичаң міне бүгін 3-ші күн болды. Аштық жариялап отыр. Кеше 2-ші күн аштық жариялады. Ал оның артындағы тірек Қытайдың нөмір 2-ші адамы, яғни Си Цзиньпиннің орынбасары, былайша айтқанда Қытай Халық Республикасының орынбасар төрағасы Уаң Чишан деген сөз бар. Ал оның өзі жоғары лауазымды басшы, ұлттық компанияның президенті және Қытайдың қызыл 2-ші дәуір ұрпағы. Яғни Қытайда қазір тақталасы қатаң түрде басталды. Мына батыстың қысымына байланысты коммунистер өз ішінен үрей бастады. Енді осы Ли Кечяң, Уаң Чишан, премьер-министр Ли Кечяң, орынбасар төраға Уаң Чишан және Қытайдың қазіргі басшысы Си Цзиньпин тағы бір лауазымды тұлға Уаң Ян осы төртеуінің ортасында кәдімгідей осы коронавирус мәселесі батыс ақпаратының қысымы астында бұларда үлкен бір-біріне қарай жаңағы күйелі қазанды арту немесе жауапкершіліктен қашу немесе билікке таққа таласу мәселесі туылып тұрған сияқты. Әдетте коммунистік жүйеде білесіздер, жаңа Қытайдың компартияның бірінші хатшысы Си Цзиньпинде үш билік барын айттық. Біріншісі Қытай компартиясының бірінші бас хатшысы, екіншісі Қытай Халық Республикасының төрағасы, үшіншісі Қытайдың жаңағы әскери істер комитетінің төрағасы. Ал осы үш билікті қолына алды. Одан сода сансыз билік бар. Ана басқару қызмет тобының басшысы, мына басқару қызмет тобының басшысы дейтін оның бәленбай лауазымы бар. 844 адам көріп отыр екенсіздер. Рахмет, бөлісіп тастаңыздар. Комментарий жазыңыздар. Жора жолдас таныс біліс 60 апа 70 жезде құданың құдасы құйрықтың сорпасына жеткізе беріңіздер. Біздікі таптаза саяси шолу батыс ақпаратын күнбе күн аударып сіздерге жеткізіп отырамыз. Енді тағы бір сұмдық ақпараты. Қытайда Жанлан деп аталған бір екі адам бар. Сол Жанланның біреусі Қазақстанда. Ол осы Қазақстандағы Қытайдың толық құқылы және өкілетті бас елшісі Жаңшау. Біз оған қазақша Жаңшау әлі деп ат қойып қойдық. Себебі ол кісінің мына Қазақстандағы шабармандарының барлығының аты әлімен аяқтайтындықтан бізде оны қазақшалап Жаңшау әлі деп қойдық. Сіздерге айтатын әлгі шаш түсіп қалған аты шулы еңкіші сары да сол кісілердің жаңа командасында. Бірақ Қазақстан азаматы, оларға мүмкін Қытайлар уәде беріп тұрған шығар, сол
чаш тусуптаган эң киши шаарына эртең Казакстандын президенти сайлайбыз, $1 миллиард мә, $2 миллиард мә деп беребиз. Жергиликтүү казактар сатып алмайтын жерди сатып аласың, заводду сатып аласың, эртең президент боласың деп вадени үйүптөгүп турса керек. Казакстандагы казыр жергиликтүү казагы бар, Кытайдан келген казагы бар. Мынау Кытайдын союлун согатын кытайшылдар әлеуметтік желде типтен кутурып жатыр олар. Мында бүкүл Казакстанда Конфуций институт курулуп жатыр. Канчама мине Әл-Фараби атында Казак улуттук университетте бар, мынау батыстагы университеттердин барлыгында дерлик бар. Кытай тилиндеги баштауыш мектеби ашылды Алматыда, билесиздер. Казактын кыздар Кытайга тийип жатыр, Кытайдын 55 сауту бар. Бүкүл Алматы мен Астана Кытай рестораны. Енді ойлай беріңдер енді, біз Қытайдың бір провинциясы ұқсап бара жатырмыз. Ал қазақтар күні түні ойын той думан телевизорды ашып қалсаң ақақа шақақа өңкөй жаңағы киім киген шайтандар. Басқа уайымың жоқ, қайғың жоқ қазағым. Ал қытайшылдар болса Қытайдың миллиардтарына сүйеніп, міне бүкіл әлеуметтік желіде ашықтан әшкере Қазақстанды бір колония сияқты өздерін колониялы сезініп, өздерін бір жандарым губернатор сезініп жұмыс істеп жатыр. Сол жаңағы аталмыш жалаң, яғни жан деген соғыс, лаң деген қасқыр, арлан, жаллаң деген былайша айтқан кезде соғыс арланы, соғыс арланы, соғыс қасқыр. Соның біреуісі Уаң Ли Жан еді. Ол тікеден тіке Трампқа тиісіп твиттер жариялады. Артынан Американың бір сенаторы оның твиттеріне жауапқа шақырса оны блоктап қойды. Кәдімгі мына Фейсбуктегі твиттердегі сізбен біз анау бір қыңыр қисық айтқан біреулерді блоктаймыз ғой, соғыса блоктап қойды. Оның қай жер дипломат? Сол енді бұл осы Қытайға Америка вирусты таратты деп бір жала жауып алып, артынан Қытайдың Америкада бас елшісі Сүйтенкай оны теріске шығарды. Жоқ, олай емес деді. Артынан қайсыңның сөзіңе сенеміз? Сен бас Америкада бас елшісің, анау сыртқы істер министрлігінің бас баянатшысы, бас спикері дегенде ол айтты, мен тікеден тіке төрағаға уәкілдік етемін, мен Қытай үкіметіне уәкілдік етемін деді. Ал егер сыртқы істер министрлігінің баянатшысы болса, Қытайдың жаңа премьер министрі басқаратын үкіметтік іс басқарымға қарайды. Ал анау тіке төрағаның өкілімін дейді Сүйтянкай. Сонда қазір Қытайдың ішіндегі сыртқы істер министрлігінің баянатшысы менен Америкадағы бас елшінің екеуінің қожайыны екеу болып тұр. Сонда қазір Қытайда сөз өтетін адам біреу болып тұр ма? Жоқ, Қытайдың премьер министрі билікті қолына алып отыр ма? Ши Цзиньпиннің мәлім билігі жаңағы премьер министр Ли Кэчянның қолына өтіп кетті ма? Неге Қытайдағы жаңағындай дипломатиялық жұмыстағы адамдар мынау коронавирус Америкадан немесе Қытайдан деген мәселеде екі түрлі сөйлеп отыр? Бұл да Қытайдағы үлкен тақталасы, таққа талас немесе бақталастықтың бір белгісі болып отыр. Бұл Қытай тарихында ешқашан болмаған. Және бірі, әгі атышулы жанлаң, яғни соғыс арланы деп Қытайлар марапаттайтын Америкаға қарсы жаңағы жонын күжірейткен, азутысын ақситқан жаңағы Жау Ли Жан енді аяқ астынан вирусты не қыламыз, бәріміз береке келіп мына індетті жеңейік дей қапты. Ал енді бет бар ма бұл Қытайдың дипломаттарында? Ал бүкіл жер әлемде, бүкіл Еуропа, Америкадағы бүкіл тілшілер, небір дамыған мықты елдердегі тілшілер үндемей тұрғанда мына Қазақстандағы Қытайдың елшісі айдаладағы Америкаға қарсы азутысын ақситті. Демек бұл да жаңа Қытайдың тікеден тіке бұйрығын орындап отыр. Және соның ішінде бүкіл елшілердің ішіндегі бірден бір сол осы батысқа қарсы қоятын елшіні біздің Қазақстанға қоюының астары не? Неге Қытайдың Германиядағы елшісі Америкаға қарсы тұрмайды? Неге Қытайдың Франциядағы елшісі Америкаға қарсы тұрмайды? Ал Қазақстандағы елшісі Жаңшау Қазақстанда жатып алып Америкаға қарсы айтады. Өткенде Помпео келіп біздің адамдармен кезігіп қайтқанда ол тағы не Помпеоны анау мынау деп айтады. Демек жаман үйдің қонағы билейді деп біз осы жаман үй болып тұрмыз ау шамасы. Жалпы бауырлар, менің бүгінгі сіздерге жеткізейін деген әңгімем осы. Коронавирус Америкада сұмдық болып тарап жатыр. Бұл туралы мен әлгінде ақпараттарды аударып жеткіздім. Енді осы коронавирустың соңғы ақпараттарын сіздерге тағы бір мәрте аударып жеткізе салайын. Енді ақыры аудардық. Яғни амында та бәрібір ауыл ғой, интернет ұстамады. Жарайды, жақсы. Жа бауырлар, қолдағандарыңызға рахмет. Міне қазір түстен кейінгі сағат 3:30 болып отыр. 900 адамға дейін тікелей эфирде тіке көріп отырдыңыздар, рахмет. Үздіксіз комментарий жазыңыздар YouTube-мізге, Facebook-мізге, Twitter-мізге, Instagram-мызға комментарий жазыңыздар, жора жолдастарыңызға беріңіздер. Бізде білесіздер, бізде
Eş kimden aylık alıp oturgan jok. Biz, bizde arnay gazetimiz jok, mediamız jok. Biz osu jay bir kazaktın balasımız mine. Artımızda mal qora, sihir qora, mına öpülde bürüp turgan it bar, şulap oynap jürgen baladar bar. Mine bitip negizi jumada bunday kezde biz sol jumada meşitte namaz okup ekintimizge dayındalıp jatatın edik. Jumanda sağınıp kaldık mine. Tört apta bop jumaga men barmagalı. Tutas kalk bop jumaga barmagalı ek apta boldu mine. Ne aytamız endi? El aman jurt tınış bolsunçu. Bayağıda kanday jaksı et, şakırgan jerden kalmaymız. Özümüz top top kıp eldi konakka şakıramız. Al kazır ürülen korkup oturmuz. Keşe üyge bir apa gelip edi, odan da korktuk bugüsünü. Bir denge juktırıp kelgen jok pa dep. Ürülen kalgan adam, bärimiz şoşup oturmuz. Sizler de sol burungu jaymaşua mamıraşay kündü sağıngan çıkarsızlar. Ayak astından östüp bükül adamzatı mine kırıp joyup, bükül bäle kalan üyüp tögüp alıp kelgen osu Kıtaydın компартиясы қойынды. Енді біздегі қытайшылдар қай бетімен Қытайды ақтайды. Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс деп ақтап еді атаған әлеттер. Жаңағы иттен тубынынан шыққандар дейміз бе? Немесе бұлардың барлығы кезінде осы қазаққа білмейміз енді Қырғызстан пайда болғандар ма, Зинадан туғандар ма бұл атаған әлеттер. Беті қазақ, түрі қазақ болған менен жүрегі Қытай деп соғатын бұл иттер осы 4 жылдың алдында біз Қытайда қазақтардың көрген қорлығын бүкіл әлемге айғайлап дабыл қағып жеткізе бастағанда Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс деп мақала жазды ғой. Мынау Қазақ үні, анау мынау газетінің бәрінде жариялады ғой. Соларың міне Астанада тұр мынау. Соларың енді не дейсің? Қытайдағы мәселе өтірік. Мен осы кеше барып келдім деген соларың міне зиялы самақ болып Астанада бір анау кім еді? Ана бір Апинкеш. Тұр Апинкеш сияқты неме? Оқу орталығын ашып отырған. Атын есіме түсіре алмадым. Жарайды енді аман болсыншы. Соларың сөйтіп мақала жазып дүрілдеді ғой. Артынан бүкіл әлем міне Қытайдағы геноцидті білді, мойындады. Бүкіл әлемге Қытай геноцидінің қылмысын кім ашты? Қазақтар ашты. Лагерді отырғанды ашты. Туысы лагерді отырғандарды ашты. Лагерден қайтып келгендерді ашты. Міне қазақтардың жаңағы қайтпайтындығын, алған бетінен қайтпайтындығын бүкіл әлемге дәлелдеп тастадық біз. Бұл бейбіт замандағы батырлық. Бұл дегенің қан төгілмейтін соғыс. Жаңа саясат дегеніміз қан төгілмейтін ұсты төксіз соғыс деген осы. Ал соғыс дегеніміз қан төгілетін саясат. Тура дәл осы болып тұр. Қазір мысалы атылып жатқан ракета, жарылып жатқан бомба болмағанымен шын мәнінде ол жақта біздің 100 мыңдаған қазағымыз тар есік тас босаға да отыр ғой. Қанша сойылып, бүйрегі мен бауыры сатылып кетті, қанша қызды Қытайлар қорлады, қанша қызды Қытайлар қатын қылып алды, оны білмейміз, ешкім білмейді. Ол санақ ертең шығады. Мынау кезінде менің үстімнен арыз жазып, мені соттатқысы келіп отырған бір топ оңбаған қытайшылдар бар ғой. Тіпті ең соңғы 5 куәгердің біреуісі. Сонда солар айтты ғой, Серікжан өстіп, қазақтың қызының бәрі зорланбаған қыз қалмады дейді. Менің сол видеомды алып кеп салыңдаршы қане. Ал Сайрагүл соны Швейцарияға бар, бүкіл әлемдік конференцияда қазақ қыздарын Қытайлардың қалай қорлайтындығын Сайрагүл Сауытбай айтқан кезде сендердің неғып үндерің өшіп қалды? Неғып үндерің өшіп қалды? Демек, бұлардың бәрі оттаған әңгіме. Серікжан айтты, бүйтті, Серікжан руға тисті, жерге тисті, оттаған әңгіме. Біз сол, біле білсең, Оспан Батырдың ісін жалғастырушымыз біз, Оспан Батырдың ізбасарымыз біз. Ол кісіні Аллах Тағала ол дүниеде рахмына, жәннатына бөлесін. Ол кісі, ол қазақтың батыры, мәңгілік батыры Қытайға қарсы тұрған. Кешеде сөзімізде айттық. Қазақ тарихында ымыраға келмей, адаспай өлген үш батыр бар. Бірі Кенесар, екіншісі Мұстапа Шоқай, үшіншісі Оспан Батыр деп айттық. Ал енді осының бәрін енді ойлаңдаршы. Бұны Бекзат Мақсұтхан айтқан. Кеше біз соны Бекзат айтты деп жеткізді. Ал сол Оспан Батыр туралы Мың бір сапар кітабында мен қаншама құнды дерек бердім. Мысалы, Қытайдың жаңағы әскери генералының Оспан Батыр және басқа да Қытай компартиясының қарсылаған батырлар туралы әскери есеп-қисабын аударып жарияладым. Ондай деректі қайсы қазақ аударып жариялады? Мен соның бүкіл кітабын сканерлеп тұрып жариялаған жоқпын ба? Ал отырып алып біздің ауылдағы шалдар пәлен жерде 200 Қытайды аттық. Жоқ, 2000 Қытай деп бөскені қайда? Ал ана бүгін мынша пулеметтен айырдық, мынша минометтен айырдық, мына жерде гранаттан мынша жаш оқтан айырдық деп кәдімгі есеп қисаппен берген есебі қайда? Осының бәрлігін біз сол Оспан Батырға деген құрметімізбен, махаббатымызбен істедік. Анау бір Астанадағы бір оңбаған жалақор қытайшылдар бар. Мені тұтас бір қауым елге, тайпаға, бір өңірдің халқына жек көрсету үшін ойбай Серікжан рушылдықты, жершілдікті қоздырды дейді. Жақтарына жылан жұмыртқаласын.
нағыз ұлттың басына күн туғанда тайпалық деңгейден аса алмай отырғандар солар. Ал осыдан біле білсеңдер, шамасы 10 жылдың алдында біреулер Оспан Батырды ұрдап алмақшы деп Түркиядағы бір жат ниетті өзімізбен туыстас болса да, тектес болса да бір халықтың Оспан Батырды тек қана бір тайпалық деңгейге қалдырып, ағылшын тілді ақпаратта шаңдатып шулатып отырғандығын, сөйтіп оның ұлтының қазақ екендігін жасырғысы келген сойқанды біз мақала жазып ашып тастағанбыз. Сондықтан мына тайпашылдықты, рушылдықты сылтау қылып, бет қалқа қылып, өзін сол бір өңірдің иесі, егесі сезіндіріп, бір тайпаның өкілі қылдырып ап, Серікжанды тұтас бір қауым елге жеккөрінішті қылам деген тайпашылдарға айтайын. Сендердің күндерің аз қалды, тәубелеріңе келіңдер, біз кешірімпаз халық, біз кешіреміз. Сөздің үшін аттарыңды да ұмытып қалғаннан ақ, біз сендерді кешіргендігімізді білесіңдер, кешіреміз сендерді. Сондықтан ашық әлеуметтік желіде тәубелеріңе келдіңдер. Менің сотымнан ең соңғы куәгер болған екі адам бар. Біреуісі Серік Мұратхан Серіккерей, екіншісі Ұларбек Дәлейұлы Байтайлақ. Осы екеуімен де біздің жігіттер сөйлесті. Серікжанға қарсы куәгерлікте бар екесіңдер ғой дегенде олар шыж-шыж еткен дейді. Жоқ, біз Серікжанның үстінен арыз жазбадық дейді. Онда біздің жігіттер айтты, аудио запись, жазба запись бәрі тұр. Онда сен қазір әлеуметтік желіде, Фейсбукте тікелей эфирде жариялы, мен Серікжанға қарсы куәгер емеспін, Серікжанның үстінен арыз жазбадым дегенде екеуі де айтқан, біз адвокатымызбен ақылдасайықшы деп. Адвокаттарының кім екендігін білесіңдер. Адвокатының кім екендіктерін барлықтарың білесіңдер. Олардың адвокаттары Абзал Құспан. Артынан барып біздің жігіттерге айтады дейді. Адвокатымыз айтты, егер біз бас тартсақ, Серікжанға арыз жазбақ десек, біздің үстімізден жала жапты деген қылмыстық іс қозғалады екен. Сондықтан біз бас тарта алмаймыз деп. Ал сонда олар неге жігіттерге мен Серікжан үстінен арыз жазбадым дейді? Ал бірақ жазған арыздарын неге ең соңғы 5 куәгер? Куәгер деген анау мынау емес. Ол бірінші полицияға арыз жазған адам, оны атақты журналист Тоқтар Жақасша жазды. Мысалы, Мұхтар Шахан Серікжанға арыз жазбады дейді. Жоқ, ол арыз жазбаса, ол куәгер бола алмайды. Біріншісі полицияға арыз жазады, прокурор тексереді. Одан кейін барып, судья оны қабылдайды. Сол адам ғана куәгер болады. Осы үш басқыштың үшеуінен өтпей, ешкім соңғы сотта куәгер бола алмайды. Менің соңғы сотымда куәгер болған адамдардың ішінде жаңағы екеуі бар. Оның ішінде жаңағы өзін Ерзат Кәрібай, Айбат Кәрібай деп атап алған, шын фамилиясы Ерзат Меллатқан, Айбат Меллатқан дегендер бар, бірақ олар арыздарын мойындады ма, мойындамады ма білмеймін. Енді осылардың жаңағы ойлары туралы жоспарларын ашат састайын. Олар былайғы халыққа біз арыз жазбадық дегендегі ойлары не? Олар халықты сөйтіп сендіріп тұрады, бірақ шын мәнінде өздері талап қылып арыздарыңды алыңдар, Фейсбукте мәлімдеме тарат дегенде таратпайды. Неге? Сол кезде олардың арғы шайтандары да үміттеніп тұрды. Серікжанды 10 жылға соттайды деп. Сөйтіп Серікжанды 10 жылға соттап жібергеннен кейін олар, бауырым оо, біз адастық қой, біз арыз жазбап едік, мына оңбаған кембі ғой, алдап бізді қол қойғызып апты, біз білмей қаппыз деп өтірік өлең жазып, аңырап еңіреп Фейсбукте бет көздеріне пияз жағып ала ма, сарымсақ жағып ала ма, жуа жағып ала ма, жылап еңіреп, бауырым оо, біз алдандық деп барлық кінәні ұлттық қауіпсіздікке арта салады, немесе біреуге арта салады. Болды, сөйтеді де халық айтады, осы оңбаған жаңағы үш әріп, оңбаған үш әріптер, міне жыңғылды жыңғылмен нұрды өстіп, мына жігіттер жазбаса да соттапты дейді. Бірақ ол жылаған өтірік әртістік бәрібір соттап жібереді 10 жылға. Олар сол сөйтіп халықтың алдында әрі алданады, әрі өздерінің жүрегіндегі шайтандарының жетегіне еріп Серікжанды 10 жылға соттады. Бір оқпен екі қоян ату, әрі халыққа мен арыз жазбадым, мен үш әріп алдап кетті деген халыққа жақсатты көрінеді, әрі мен соттату мақсатына жетеді. Олардың мақсаттары сол болды. Егер олар шынайы қателігін танитын болса, онда ашыққа шықсын. Мына Қытай компартиясы құлағалы тұр. Ашыққа шығып, біз қателестік, жаздық, жаңылдық. Бұрын енді ұқсамаған көзқарасымыз болыпты. Кешіріңдер десе, мен міне уәдемді берем. Кешірдік халықтың атынан. Егер халық кешсе, біз де кештік. Сондықтан мына ұлтымыздың басын ауыр күн туып тұр. Бір жағынан империяң екі жақтап қысып тұр, мұнайың құлап тұр, экономиканың дағдарысы ол кеп тұр. Мына халық ертең ашшалаңаштық құрнуы мүмкін. Үлкен сұмдық, ойламаған оқиғалар болуы мүмкін. Себебі не, кеше әлеуметтік желіде атақты журналист Әлімжан Әшімұлы ма, тағы бір журналистер жазды, Қытайға жаңағы экспорттаған бірінші ет Қытайға жетіпті деп аударып жариялады. Жаңылмасам Әлімжан Әшім немесе басқа кісі. Демек біздің етіміз мынандай экономикалық дағдарыс кезінде Қытайға өткізсе, ертең біз жейтін ет қалмай қалатын шығар. Біз осы өткенде Нұр Отандағы Ауыт Мұқибекке қоңырау шалып, ол кісі жаңағы арнайы хат кіргізіп, осы біздің астық қамбамызда астық бар ма жоқ па сол мәселені көтердік. Демек Қытайың құлағы алып тұр. Сондықтан мына біз маған қарсы болғанның бәрін қытайшыл деп айтпаймын. Оның ішінде арнайы Қытайдың жалдамалы жазғыштар бар екені 100% шындық. Оның ішінде орыс та бар. Мысалы
Ulты орыс болуп Кытайга жумуш иштейтин шпион өткөндө сотталды го. Он далилсиз фактсыз болду, сотталмаган болуу керек. Жайдан жай бирөөдү соттамайт. Экинчиси, онун ичинде канча анау Чымкенттин да, Таразынын да, Түркстандын да казагы бар. Оларды Кытай компартиясы каржыландырат, атын атамай түшүнүштөмөйк, бирок түптүн түбүндө аныктап чыгабыз. Олар биз Кытай менен алысып жасак, биз менен алысып жатат. Үчүнчүсү, жаңагы Covid bilip üret, Covid ilesi büretü degende, ilesi bürüp jürgen künçül minçil ağayın bar, keudesindeki şaytanına yerik berip. Endi osular, jaña Kıtaydan kök tüyün almay, albatı jeke bir özünün şaytanının näpsisinden asa almay, taypaşıldık ben jerşildikten asa almay, nemese kez kelgen bir sıltaudı köldünün koyup ap, sonusundan asa almay, jau bolıp jürgendir, erten bastarın ıstı bolıp, sottu bolıp ketpey turganda, bugün kün jarıkta keşirim surap, kalktın alında akikatka kaçsanlar, biz senderde keşiremiz. Экинчи бири. Мына әлеуметтік желіде өте көп сөйлеп жүрген бір қарапайым адамдар бар. Олар саясаткер емес. Осы мені күні-түні қаралайтын. Оның біреулері мына Талдықорған жақта, біреулері осы ауыл жақтарда тұрады Алматы айналасында. Олар негізі жаман адамдар емес. Қарапайым адамдар, көп оқу-тоқу да жоқ, білімі де жоқ. Бірақ сол ауыздары бәрі сол мені айтып неше түрлі бір Қытайшылдар кезінде қолдарын ұстатып қойған бір-екі дәлелді сөздері бар өздерінше. Соны тоқтаусыз мың рет қайталап, жаңа тотықсап қайталай береді, желіге сала береді. Енді осы кісілерге айтарым. Сендерге тапсырма беріп, мүмкін ара-тұра бір $500, $1000 ұстататын шығар жаңағы еңкіші сарыларың. Бірақ сол еңкіші сарыларың сотталғанда сендер қоса кетесіңдер. Ал сендер жаман адам емессіңдер әсілі. Әсіл сендер қазақшыл, қарапайым адамсыңдар. Бірақ сендерді алдыға сап қойып, сол еңкіші сарыларың және Қытайдың жалдамалы жазғыштар тығылып отыр ғой. Солар мықты болса ашыққа өздері неге шықпайды? Мысалы, әлеуметтік желіде тағы маған қарсы көп жала өріп жүр екен. Сол атақты қытайшылдардың бәрі тығылып болып қалды. Себебі олар мені соттатам деп соттата алмады да, секеңді соттатудың оңай емес екендігін біліп, енді ауылда қарапайым адам сендерді сап қойып отыр. Сендер басында білмей бір екі жаңа жаманатты болып бізге тиісіп алдыңдар да, енді тоқтап қалсаңдар елдер батыр демей қалады деп, сонымен амал жоқ сол беті кетіп бара жатсыңдар. Бірақ жаңағы еңкіші сарылар және оның командасындағы аталмыш әгі өтірік тырнақша ішіндегі зиялылар қазір тымпиып бәрі көлеңкеде отыр. Біреусі әупілдеп әлеуметтік желіде ашық маған қарсы бірден айтты ма? Айтқан жоқ, сендерді пайдаланып отыр. Себебі сендер ертең олардың жаңағы қалқаны болып атылған оққа жаңағы атылған оқ сендерге шаншылады. Олар аман қалады. Сондықтан бауырлар, мен сендерге де айтамын. Сендер арнайы Қытайдан тіке ақша алып жатқан жоқсыңдар. Сол ара тұра бір екі Қытайдың қымбат Маутай, Ульяңе деген арақтарын ішкен шығарсыңдар енді. Бір екі ресторанына, саунасына барған шығарсыңдар. Бір екі рет жаңағы еңкіші сары ұйымдастырған немесе анау біреу бір зар жақ біреу бар ғой, өзі миллионер емес, бірақ елді миллионер қылам деп ақша алдайтын. Ол да бүкіл маған қарсы видеосын өшірді. Каналынан қараңдаршы. Ол да маған қарсы сөйлеген бүкіл видеосын өшірді. Неге? Қорқады. Ертең үстінен қылмыстық іс қозғалады. Қорқады. Сенбесеңдер сол өзі миллионер емес, елді миллионерлікке баулитын әгі алаяқ. Өткенде 50 адамды жинап бүкіл мені жамандайтын бір үлкен жиналыс ашыпты. Не болды? Бір жерім қисайды ма? Қисайған жоқ. Солардың барлығы мені жамандаған видеосын неге өшірді? Олар алаяқ, қу. Ал сендер әл алдыда айбайлап оттандап, солар сендерге жаттатып қойған Серікжан айтқан, Серікжан бүйткен деген сөзді айтып жүрсіңдер. Оларың дәлел жоқ, дәлел болса сотқа беріңдер. Сотқа беріп көрді, жең алған жоқ. Бүкіл әлем, бүкіл батыс қолдап шықты, бүкіл халық қолдап шықты, Құдай қолдап шықты, ал не дейсіңдер. Енді сендерге айтатыным, мынау Талдықорған жақта, мына ауылдағы оқу-тоқу жоқ жаңағы. Қарапайым адамдар, өте қарапайым адамдар, мен тіпті ол адамдарға жаным ашиды. Олар да ұлтшыл адамдар. Бірақ соңғы кезде мына халық, сендер халыққа қарсы сөйлеп, халық сендерге сөйлеп, сендер барған сайын ызаланып, уыттарың бойларыңа жиылып, тілдерің арқылы шығып, әбден беттерің ашылып кетті. Мен түсінемін. Мен сендердің бүкіл бәдік сөздеріңді, айтқан өсектеріңді кешіремін. Міне, Алланың атымен айтамын, мен кешіремін. Бол, тоқтаңдар. Ана қулар ашыққа шықпай сендерді айдап сап отыр. Олар тіпті маған қарсы видеоларын өшірді. Кезінде мені жаңағы анау мынау деген қаншама видеосы болды. Солардың каналына қараңдаршы. Біреу жоқ. Олар алаяқ қулар, олар оқыған тоққан, олар кәсіби білім алған. Сендер аңқаусыңдар. Сондықтан сендерде де бала шаға бар, райларыңнан қайтыңдар. Болды, ашық кешірім сұрамасаңдар да,
Жеке ме бир сообщение жазыңдар, шеке бол, сен де айтпа, бизде токтайык деп токтаңдар. Сен де сол унуң дилеп, лагманын созуп, асканаң дашып жүрө бер. Аул үйдүң усак түйөк өсөгүн айтсаң айт. Мына улуттун маселесин, улуттун тагдырына катышты такырыпты көтөрүп жүргөн бизге тийиштендер. Бекер тутас халык болуп, эртең тикен пісіп өлтүрсе де қуып жүріп, ине пісіп өлтүрсе де өлтүреді сендерді. Тұтас халық болып. Себебі халықтың Қытайға деген кегі қазір жанартау құсап атылғалы тұр. Бізде мына коронавирус Еуропадан келді, Италиядан келді, Германиядан келді. Неге бір Қытайдан коронавирус жоқтырды деген факты жоқ? Неге Қазақстандағы құжынаған бүкіл Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Қызылорда тасымен Қытайдың мұнай-газ компаниясындағы қаншама мың Қытай бар. Бүкіл жол компаниясы, Қытайдың зауыттарында қазірде қаншама осы Алматы төңірегінде зауытында Қытайлар бар. Коронавирус тарап, бүкіл Қытайдан шекарамыз жабылмай тұрғанда тіпті жасырын келіп алған. Солардан бір коронавирус жұқтырушы шықпауы қалай? Өтірік ол деген сөз. Себебі Қытайдан коронавирус шықса да жасырып, соны білдіртпей шекарадан асырып жіберіп отырмыз, немесе жасырын емдеп отырмыз. Son çama mınk. Bükül yer betindeki Kıtay jumuşçısı en köp memleket biz bulay şetkanda. Salıstırmal türde aytkanda. Kalkımız 18 milyon sonmen salıstırganda. Bükül munay gazımızda, bükül jol salamızda, bükül mına mıs, yer astı baylığımızda kazıp jatkan sol Kıtaylar. Nige bir Kıtaydan koronavirus çıktı degen akparat jok. Jäne bizdiñ baksılar men belgerler anı at almış. Pälen günü koronavirus kelet deyip sol günü kelet. Pälen tipti tağı bir bala çıktı. Bizdiñ belgerler. Ана бийликте отурган белгерлер. Олар чиновник, бирок белгер, баксы кумалак ашат олар битеп. Кол бет галстогу бар жаңа. Колдарында кызмет күәлүктөрү бар. Бүгүн балаша үстөлдөрүндө жыйналып отуруп. Сәүрде Казакстанда коронавирустун жагдайы кыйындайт дейт. Неге бир Кытайдан коронавирус чыкпайды? Себеби халыктын Кытайга деген зыгырданы кайнап кетет деп адей жасырып отур. Адей жасырып отур. Немесе бизге коомдук тәуелсиз комиссия курулсун. Сол қоғамдық тәуелсіз комиссияның құрамына бүкіл жер дауы кезіндегі тәуелсіз болған сияқты бүкіл жер-жерден белсенділер қатыссын. Сөйтіп бүкіл Ақтаудағы, бүкіл Ақтөбедегі, бүкіл Қызылордадағы, бүкіл Атыраудағы, бүкіл мына шығыс жақтағы жер асты байлықтарымызды қазып жатқан Қытай, мұнай газды қазып жатқан, жол салып жатқан Қытайлардың бәрін бірден тексерейік. Неге шықпайды? Шекарамыз әлі ашық екен. Сондықтан бұл жерде ақпараттың жариялығы өте маңызды. Біз осы мәселеде ақпараттың шынайы болуын талап етеміз. Себеп ол тікеден тіке біздің және сіздің амандығыңызға қатысты нәрсе. Жә, бауырлар, білмеймін қанша уақыт сөйлеп қойдым, сіздерге қош айтайын. Мен күнде рахаттанып отырып, әдемілеп отырып, далаға киізбен кілемді алып шығып күнде күн шуақтап отырып бір терлеп деп ішіп шай ішіп алайын. Содан кейін сіздермен тағы сөйлесеміз. Сау болыңыздар, бізді қолдаңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Жора жолдас туыс туғандарыңызға біздің осы каналымызды Атажұрт Қазақ Хюмен Райтысты бөлісіңіздер. Латынша Атажұрт деп жазсаңыздар, өзіміздің соңғы үлгідегі латыншада бәрі тұр. Және айтпақшы, біз осы жуырда бір телефон аламыз, бір бушный телефон алайын деп жатырмыз. Онда YouTube-те тікелей эфирді бастаймыз. Ол YouTube-мызға да жазыла беріңіздер. Латынша Серікжан Біләш Official, яғни Серікжан Біләштің официальный канал деген канал. Ол бұрынғы Астана Атажұрт Қазақ Хюмен Райтыс болатын. Оның Қытайшылдар мына Гонконгтен, Шанхай, Гуанчжоуден шабуыл жасай беріп, көрілімін төмендетіп тастап. Неге екені белгісіз. Соның көрілімін арттыру үшін сол каналда бастаймын. Атажұрт деп латынша жазып біздің каналға тіркеліңіздер. Facebook, Twitter, Instagram-ға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.